Италияда аптап ыстық. Бірнеше күннен бері ауа температурасы плюс 43 градустан төмендемей тұр. Оған Люцифер антициклон себеп болған. Ал Неаполь қаласында термометр бағаны тіпті плюс 49-50 градусты көрсеткен. Осыдан кейін Генуядан басқа аймақта қауіптіліктің қызыл деңгейі жарияланды. Синоптиктердің айтуынша антициклон Сахара шөлінен келген. Соңғы 15 жылда мұндай жағдай жиілеп кетті. Шіліңгір шілде бұрын 20 тәулікке созылса, қазір 50 күнге жеткен. Метеорологтар 200 жылдағы ең ыстық жаздың 2015 жылы тіркелгенін айтады. Жылдан жылға күн жылынып барады. Біз жаз бойы жүргізген зерттеу қорытындысын 42-те бір жариялаймыз. Сол кезде салыстырмалы түрде жаздың қаншалықты ыстық болғанын айтамыз. Әзірге ел бойынша жоғары температура көрсеткен жерді тіркеп қоймақпыз. Бірақ тамыз айының орта тұсына дейін ыстық болатыны анық.